алматыдағы атом реакторы қауіпсіз оның көмегімен әлі 15 жыл бойы үздіксіз зерттеу жүргізуге болады бұл жөнінде қазақстан ядролық институтының 65 жылдығына орай өткізілген баспасөз мәслихатында айтылды 2016 жылы реактор төмен байтылған уранға көшірілді сол кезде нейтрон саны олғайған. бұл жағдай нейтронның үш іргелі қасиетін зерттеу мен ғылыми технологиялық прогреске оң әсер етеді дейді ғалымдар сонымен қатар институттың агросектордағы серпінді дамытуға арналған жобасы бар мысалы жылда егін ору науқанында астықтың қырық пайызы ысырап болады екіншіден орақ кезінде жармаққа бөлінген дәнге түрлі паразиттер түсіп өнімнің көлемі азайып сапасы төмендейді сондықтан дән себер алдында радиациямен өңдеу қажет бұл әлемдік тәжірибе дейді мамандар фермерлер өздерінің астықтарын алып келіп біз қазір эксперимент бастап жатырмыз жақсы иә олардың өздеріне де қызық өйткені жаңағы бір егілген астықты мысалы өңделген өңделмеген екеуін көрші қойып бірдей топырақтар құнарлы бірдей жерге егеді соны өздері салыстырып көрейін деп жатыр одан кейін ана электрондық үдеткіштерді ә, жасайтын ә, бірнеше елдер бар соның ең жақыны бізге әрі ыңғайлысы ол ә, новосибирсктегі